Қазақстандық мазмұнды арттыру жалпыға ортақ міндет. Бұл ретте еліміздегі ірі компаниялар белсенділік танытуы тиіс. Ақтөбе облысына жұмыс сапарымен барған премьер-министрдің бірінші орынбасары Бақытжан Сағынтаев осылай деді. Тақырыпты тілшіміз жалғастырады. Бүгінгі таңда облыста мыңнан аса ірі кәсіпорын бар. Үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасы басталғалы 11 мыңға жуық жұмыс орнын құруды көздейтін 83 жоба енгізілді. Ендігі міндет отандық өнім өндірушілерді жан-жақты қолдау. Жиында премьер-министрдің бірінші орынбасары бұл үдеден толық шықпай отырған кәсіпорындарға ескерту жасады. Как тогда вообще нашу программу инновационного развития дальше продвигать? Біздің индустриалды инновациялық бағдарламалар сәтті жүзеге асу үшін ірі компаниялар алдымен отандық өнім түрлерін сатып алу керек. Бағдарламалар аясында көптеген зауыттар, кәсіпорындар ашылып жатыр. Олардың тауарларын сіздер бастап алуларыңыз керек. Отандық үлесті арттыру деген міне осы. Кеңес барысында ұлттық компаниялар мен ірі кәсіпорындар арасында жалпы сомасы 44 миллиард теңге болатын 7 меморандумға қол қойылды. Олардың ішінде аймақтағы ірі мұнай өндіруші СНПС Ақтөбе мұнай газ компаниясы да бар. Бұл іргелі ұжымда қазірдің өзінде қазақстандық үлес 70%-ті құрап отыр. Алға қойған жоспарлар да ауқымды. Жұмыс орындарын сақтау, әрі қарай әлеуметтік жағынан өзіміздің қойған жұмысымызды, жоспарларымызды орындау биылға. Екінші Қазақстан тауарларын алу. Бұл жөнде де былтырдан бері жұмыс істеліп келе жатыр. Енді биылда көп жоспарларымыз бар, соны ары қарай дамытуымыз керек. Облыстағы өнім өндірушілер Қазақстанның аймақтарымен арадағы тауар экономикалық ынтымақтастықты арттыру бойынша үлкен жұмыстар жасауда. Қазіргі таңда Ақтөбеден шығарылатын металл бұйымдары мен құрылыс материалдары еліміздің нарығында үлкен сұранысқа ие. Ең бастысы кәсіпорындар жұмыс орындарын қысқартпауы және жалақыны азайтпаулары қажет. Ақтөбедегі алқалы жиынның түйіні осы. Жақсыбек Кемал, Бақытжан Едігеев, Қазақстан ұлттық арнасы, Ақтөбе.